был алты жүз мыңға жуық бухгалтер заңгер орманшы мен кітапханашының айлығы жиырма процентке мемлекет басшысының 2021 мың жиырма жылғы бірінші қыркүйектегі жолдауында айтылған тапсырмасын орындау мақсатында биыл азаматтық қызметшілердің жекелеген санаттарының жалақысын орташа есеппен жиырма процентке кезең кезеңімен арттыру жалғасады жалақыны көтеру бухгалтерлер экономистер заңгерлер мұрағатшылар кітапханашылар мұражайтанушылар орманшылар техникалық персонал және де тағда басқа мамандықтар бойынша жұмыс істейтін алты жүз мыңға жуық азаматтық қызметшіге әсер етеді осылайша 2022-2025 жылдар аралығында азаматтық қызметшілердің жекелеген санаттарының жалақысы екі есе ұлғаяды деп жоспарланып отыр германияға жылына қазақстан 6 миллион тоннаға дейін мұнай экспорттай алады бұл туралы болат ақшолақов мәлімдеді қазақстан германияға жылына 6 миллион тоннаға дейін мұнай экспорттауға мүмкіндігі бар жылына 6 миллион тоннаға дейін мұнай жібере аламыз дегенмен германияның қажеттілігі бұдан жоғары біз ресей федерациясындағы әріптестерімізбен ресми түрде растауын күтіп отырмыз өйткені өнім олардың шекарасы арқылы өтеді ауызша растау алдық сондықтан проблема болмауы тиіс деп ойлаймын жазбаша растау әлі жоқ деді министр үкімет отырысынан кейін бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінің сауалына оның атап өтуінше қазақстанның германияға мұнай жеткізуге мүмкіндігі толықтай жетеді негізгі мәселе германия тарапының тұтыну көлеміне қатысты тапсырысында сонымен қатар министр еліміз бен ресей арасында ешқандай проблема жоқ екенін де мәлімдеді жылына жалпы бірде бес миллион тоннаға дейін болуы мүмкін бірақ біз жылына алты миллион тоннаға дейін жеткізе аламыз деді болат ақшолақ бұған дейін қазтрансойл акционерлік қоғамы екі мың жиырма үшінші жылы германияға бірде екі миллион тонна қазақстандық мұнай жеткізу үшін транснефт нефт компаниясының өтін берген хабарлаған едік макдоналдс өнім жеткізудің барлық тізбегіне өте жоғары талаптарды қойып отыр бұл туралы премьер министрдің орынбасары сауда және интеграция министрі серік жұмангарин айтты біздің нарықтан басқа фастфудтар фудтар кетіп жатқан жоқ яғни басында бургер кинг хердс секілді компаниялар болды атап айтқанда Макдоналдс бүкіл өнім жеткізу тізбегіне өте жоғары талаптарды қойып отыр бұл тұрғыда бізде ет өңдеу саласында мәселелер бар екенін де көрсеткіміз келеді бірақ бұл тек ет өңдеу өнеркәсібінде ғана емес барлық ауыл шаруашылығына қатысты мәселе сондықтан ауыл шаруашылығы дамытумен қатар мұндай маңызды жобаларды да ескеру керек деді жұманғарин мәжілісте тілшілер сұрағына жауап бере отырып сонымен қатар макдональдс компаниясының айналысында экожүйе қалыптасқан және бұл жобалау құмды жені қамтып отырғанын да айтты оның айтуынша осы және өзге де басқа мәселелерді шешу үшін негізгі ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерімен кездесу өткізу жоспарланып отыр биылдан бастап аса қауіпті тапсырманы орындаған құтқарушылардың жалақысына 70% пайыз ақы төленбек денсаулығы мен өміріне қауіп төнетін жұмысты атқаратын құтқарушыларға қосымша ақы төленеді бұл туралы ашық порталында жарияланған мәліметте көрсетілген төтенше жағдайлар министрінің тиісінше қаулысында көрсетілген мәліметтерге сүйенетін болса, құтқарушыларға және құтқарушы функциясын орындайтын басқа да қызметкерлерге денсаулыққа өмірге зиян келтіру қаупімен байланысты жұмыс үшін лауазымдық жалақының 70% мөлшерінде қосымша қаражат төленеді қосымша ақын төлеу тәртібі мен шарттарын азаматтық қорғау саласындағы орталық атқарушы орган белгілейді жобаны қабылдау республикалық жедел құтқару жасағының апаттар медицинасы орталығының құтқарушыларына және құтқарушы функцияларын орындайтын қазселден қорғау мемлекеттік мекемесінің негізгі персоналына қосымша ақы төленуге мүмкіндік береді делінген қаулыда құжаттан мұны іске асыру үшін екі мың жиырма үш екі мың жиырма бесінші жылдарға арналған республикалық бюджеттен жалпы сомасы жеті де төрт миллиард теңге қаражат қажет екені көрсетілген атап айтқанда екі мың жиырма 2023 жылы 2 млрд теңге, 2024 жылы 2-4 теңге, ал 2025 шылы 3 млрд теңге қажет. Құжаттың түсіндірмесінде көрсетілгенде, бұл қаулы бұйылғы жылдың бірінші қаңтарынан бастап атқарылған жұмысқа ақ қолданылатын болады бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры бұл қай санаттағы азаматтарға төлем төленетіні белгілі болды яғни бірінші қаңтардан бастап белгіленген кесте бойынша міндетті зейнетақы жарнасы мен міндетті кәсіптік зейнетақы жарнасы есебінен зейнетақы төлемдеріне мұналар кіреді 61 жасқа толған әйелдердің бұл жас нормасы 2028-ге дейін қолданылады 63 жасқа толған ер адамдардың мүгедектігі мерзімсіз болып белгіленсе бірінші немесе екінші топтағы мүгедектігі бар адамдардың құқығы бар мемлекеттік яғни базалық және орталық зейнетақыны сондай ақ бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының жинақтаушы зейнетақыны қамтитын төлемдерді тағайындау үшін жасына жеткен зейнеткерлерге азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының бөлімшелеріне бір өтінішпен және құжаттар топтамасымен жүгіну жеткілікті бірінші немесе екінші топтағы мүгедектігі бар азаматтарға егер мүгедектігі мерзімсіз болып белгіленсе бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры бөлімшесіне немесе қордың сайты арқылы өтінішпен жүгінуге мүмкіндігі бар